бұрынғы кездері ой ана сақалдылар, қарабалақтылар деп жолатпайтын еді. Қазір базардың өзінде азаматтар бұрынғыдай сенімсіз қарап, олардан үрейленіп, айналып кетпейді. Қайтып керісінше осылар алдамайды екен. Осылар адал екен. Осылардан лайық деген сияқты бұлар адамның сенімінен шығатын дүниелер жасап отыр. Мысалы, сауда жасаған кезде енді жаңағы арзандатып береді. Жеңіл мәміле жасайды. Көп адамдар осылардан сауда жасаға деп кейіннен алдамай деген, адал істей деген деп сенеді. Осылай сенімге кіріп, ары қарай өздерінің пропагандасын жүргізіп отыр. Бәрі бір жерде жұмыс жасайды, сетевой жасайды. Мысалы, магазинге кірсеңіз, тек қана сол өздерінің жамағаты бір жерге отырып алған. Тіпті олар адам таппай отыр, адам іздеп жатыр. Келсе, өздері жаңағыдай шарттары бар, діни ұстанымдары бар. Осы ұстанымды ұстайтын болсаң, біз саған жұмыс береміз, жағдай береміз, бәрін істейміз дейді. Балдар келеді, істейді. Барлық сол жерде отырады топтасып. Сенім арқылы кіргеннен кейін көп жастарымыз, мысалы, түзеу мекемесінде азаматтар өзі қалай енді сен өзінің ұлттық менталитетін даттап кететіндей, не дүние туды сенде? Неге кетіп қалдың осындай деген кезде? Жағдайдан қиналдым. Бала шағамды баға алмадым. Мынау жігіттер маған үй берді, жай берді, жұмысқа тұрғызды, әйел тауып берді. Енді мен оларды қалай сатып кетемін деп тұрды. Оларға барып, енді бізге кел, салт-дәстүрімізді сал десең, анау жағын қимайды. Дүниемен байланып қалған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманында айтты ғой, мен адамнан діннен бұзылып кетеді деп қорықпаймын деді ғой. Мен бұлардың қорқатын нәрсе ақшаға бейім болып кетемін деп. Дүние салып, дүние азғырып кетемін деп қорқам деген ғой. Бұл дүниеге өзінің арын, намысын сату деген өте жаман нәрсе. Қазір мешіттеріміз барынша жұмыс жасап отыр, барынша біз өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды насихаттап отырмыз. Салт-дәстүрімізде алынып жатыр, қамқорлықта, зекетте, қоғамдық жұмысқа белсенділік, еңбекке баулу арқылы жұмысқа тұрғызу мәселелерінде көп имамдар ықпал жасап жатыр.